Ассалаумағалейкум. Жалпы, міне, градиентті жасап жатқан шығарсыздар, иә? Градиент қолданып жатсыздар. Егер градиентіңіз, міне, мынаны орнаттыңыз, істемейтін болса, мынаны өшіріп, қайтып қосасыз расширение ға кіріп. Сол кезде сізде мынау қызыл болып тұрмау керек, мына жерде жасыл good деп тұру керек, мынау сияқты. Дәл осылай тұратын болса, болды. И одан кейін сіздерге айтайын, мынаны егер қазір сіз орнатып алатын болсаңыз, егер осыған тіркеліп істейтін болсаңыз, мына кодты жазатын болсаңыз, сізге 3000 бонус береді, сразу бронзовый ға өтесіз. Міне, мынаны көрдіңіздер ма, иә? Мынаны тіркелгеннен кейін, мына реферальный кодты тіркесеңіз, міне, 3000 бонус и плюс сізге 2% көп табатын боласыз. Егер бұны жазбай, әшейін істей беремін десеңіз, істей беріңіз, ол кезде сізде 3000 бонус жоқ, былайынша айтқан кезде. Енді екінші приложение бар, тура соған ұқсайтын, NodePay деген аты. NodePay да тура дәл сол сияқты, міне, расширение сы бар, қосылып тұрады. И бұның бір ерекшелігі, Play Market қа шығып қойған, телефонмен кіріп істей берсеңіздер болады или андроидқа да болады, по моему. Так, бұл iOS-қа да болу керек, мен точно сын көрмедім, қазір айтайын. А, міне, App Store'да да, Play Market'та да бар. Былайынан NodePay деп жазасыздар и мынаған тіркелген аккаунтыңызбен, міне, кірсеңіз, получается, телефонмен, компьютермен, ноутбукпен үш аккаунт бір аккаунт қылып істей беруге болады. Так, Грасты көрдіңіздер. Грастан жұрттар 1000, 2000, 5000 доллар тапты. О, нулевой эпохадан бастап. Қазір градиент то же самое, енді басталған бұл нулевой эпоха, міне, нөлінші сезон. И именно нольда көп береді негізінде. NodePay, бұл да сондай жаңадан басталған. Міне, қай жерде еді? Бұл жерде жазылған, бұл да нулевой эпоха, жаңадан. И үшіншісі бар, үшіншісі мынау. Бұда енді бұл сайты жоқ, дәл осылай Dawn деп аталады. Өзі сайт, былайынша айтқан кезде, дашборд, міне. Бонусын алам десеңіздер, реферальный код бар, соны қалдырамын астына, соны алсаңыздар, бонус береді. Получается, біз Грасқа қатыстық, градиентке қатысып жатырмыз, NodePay-ға қатысып жатырмық, именно Dawn. Осы үшеуі қазір қос қалып тұрған. Үшеуін қалмай, осы листингке шыққанша қатысыңыздар, өйткені бұда үлкен үлкен спонсорлары пәленбай миллиардтап, миллиондап ақша құйып жатыр доллармен. Бұлар искусственный интеллектқа интернеттің жылдамдығын сізден артығын бөліп береді, мегабайт, гигабайт көп жемейді, тек бос болып тұрған жылдамдықты алады, соны қолданады. Жалпы, істеңіздер. Егер мынау қызыл болып қалса, бағана айттым сіздерге, мына расширение дан өшіріп, қосып, жасыл қылып алыңыздар. Айтпақшы, VPN қолдануға болмайды. VPN қолдансаңыз, IP адресіңіз блокқа кетсе, в общем, істемей қалады. Міне, өшіріп қосасыз, градиент жасыл болып кетеді. Одан кейінгі тема: телефонға қосып алыңыздар, телефон всегда қосылып тұрсын. Мынадан таба беріңіздер. Реферальный ссылка ны мен сіз телеграмға тастаймын, егер оны жазатын болсаңыздар, ол жерде бонус береді. Одан кейін группаға кіріңіздер, группаның ішінде чат бар, чатқа кіріп алыңыздар. Чатта Грасс деген бәрін салып жатырмын ғой. Енді чатта қазір основном балдар ақша табуды қалай, не істеу керек, барлық темаларды әңгіме қылып, 24/7 тынбайтын чат қой былайынша. Құдайға шүкір, именно қазақтардың чатының арасында 24/7 азанғы 5-те кім бар деп жазшы, жазбай ақ әңгіме болып жатады ол жерде. Все, сендерді сол чатта күтем. Группаның ссылка сын ютубта астында қалдырам. Күтемін сіздерді. Сау болыңыздар.